күйеуі немесе әйелін ылғи төменсітіп отырады, кекетіп отырады, мұқатып отырады. Сондай бар ма араларыңызда? Күйеу әйелін немесе әйел күйеуін ылғи жаңағыдай кекетіп, мұқатып отырады, сынап отырады, төменсітіп отырады, өзін биік қойып, сізді төмен қылып отырады. Сондай араларыңызда бар ма? Кімде сондай бар қарым-қатынаста? Өзін жоғары қойып, сізді төмен санап, менсінбей отыратын бар ма араларыңызда? Осындай отбасында сондай отношение болған кезде әлбетте не істейді? Қарым-қатынас бұзылады. Төменсітпеу керек. Алланың алдында барлық адам бірдей. Ерлі-зайыптылар бір-бірін төменсітпеу керек. Төменсіту болса, онда сіздерде қарым-қатынас нашарлайды. Бұл нашарлайтын себептің бірінші себебі. Екіншісі ол жауапкершілік алмау, қорғану, бір-біріне қорғанады,